Иә, негізі соңғы интернетте шуылдап жүрген видеоны көрдік және де түрік бауырымызға қосыламыз. Өйткені дұрыс, Қазақстанда тұрып, қазақша сөйлеу керек. Біріншіден, ана тілін, ол ана тілінде сөйлемеген адам, білмеймін, ол өз тілін сыйламайды дегенмен бірдей да. Иә, дұрыс. Себебі, мысалға, қара, сен Америкаға барасың, сен ағылшын тілін үйренесің ғой, дұрыс қой? Солай да, сен Қазақстанға келдің, қазақ тілін біл. Иә, мен, мысалы, мен бір банкке барсам, мен дүкенге барсам, қазақша сөйлесем, неғып маған қазақша жауап бермейді? Ол ұялу керек, өз ана тілін білу керек, ұялу керек, өз ана тілін насихаттау керек, басқаларға үйрету керек. Енді қазақ болғанымен, ол басқа ұлттың өкілі деп естідік, сол басқа ұлттың өкіліне мен орысша сөйлеймін деп, мен орысша сөйлегім келеді деп жауап бермеу керек. Біліңдер, ана тілін білмеген ақылы жоқ желікпас, ана тілін сүймеген халқының сүйі жарытпас. Сол үшін ана тілін сүйіп, ана тілін құрметтеп, насихаттаңыздар, достар.